Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде жаңалықтар. Күннің күрделі мәселесі мен айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен аңдатпаға назар аударайық. Америка валютасының бағамы тағы да өсті. Бүгін Қарағандыда доллар құны 299 теңгеге жетті. Сәрсенбідегі кешкі сатылыммен салыстырғанда доллар бірден 11 теңгеден асып түскен. Қарағанды су қоймасындағы тазарту құрылғыларында химиялық зақымдану орын алды. 2 тоннаға жуық хлор ауаға тарала жаздады. Бұл облыстық төтенше жағдайлар департаменті өткізген қыс 2015 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығуын сценарий. Облыстық спорт басқармасының басшысы Сухарукова ханымнан көмек сұрап хат жолдаған Шахтер футбол клубының басшылығы бүгін баспасөз отырысын өткізді. Ойыншылар алдындағы 700 миллион теңге қарызды клуб әкімшілігі жоққа шығарып отыр. Америка валютасының бағамы тағы да өсті. Бүгін Қарағандыда доллар құны 299 теңгеге жетті. Қазақстандық қор биржасының таңғы сессиясына сәйкес курстың орташа құны 298 теңге 92 тиынды құрады. Сәрсенбідегі кешкі сатылыммен салыстырғанда доллар бірден 11 теңгеден асып түскен. Доллар бағамы туралы тілшілер қауымының ұлттық банкке жіберген өтініштеріне еш жауап болған жоқ. Тек бұл жағдайда басшылық өкілдері жақын арада халыққа түсіндіреді деп жауап берді. Ал доллардың өсуі нан бағасының шарықтауына әкеп соқты. Естеріңізге сала кетейік, биылғы жылы қыркүйек айында нан бағасы 5 теңгеге дейін себепсіз көтерілген болатын. Ал ауыл шаруашылық басқарма басшысы болса, облысымызда ұн қоры жеткілікті, сондықтан да нанның бағасы жаңа жылға дейін көтерілмейді деп уәде берген еді. Арсалан Сартбаевтың бұл сөзі уақыт өтпей жатып өз маңыздылығын жоғалтты. Қазіргі уақытта облыстың қорында ұн бар. Мен оны қазіргі қанша тонна ұн бар екенін айта алмаймын. Себебі оны ұнды облыстық ауыл шаруашылығы бөлімі бөледі. Сондықтан ешқандай да нан қымбаттайды деген лақап сөзін ала қойыңыздар. Бұрын 47 теңгеден тұратын бір бөлке нанның құны бүгіннен бастап дүкен сөрелерінде 55 теңгеден сатылуда. Бағаның өсуіне кәсіпкерлердің жоғары бағамен әкеліп өткізулері себеп болуда. Облыстағы нан өндіруші ірі өндіріс ошақтарының біразын сөзге тартып едік, алған жауабымыз мынау болды. Мы хлеб сами не выпекаем. У нас есть корпорация, которая выпекает, Сельпром, которая нам его поставляет, а мы только торгуем. Ал дүкен сатушыларының айтқан уәжі мынадай. В воскресенье нам привезли по 52, но мы также держим 55. Люди возмущаются, конечно, но мы не поднимаем так же. А продаете вы по 53? 53. Ал Қарағандыны нанмен қамтамасыз ететін бірнеше наубайхана бағаны өсіруді көздеп отыр. Алайда өңірде 1 килограмм ұнның бағасы 100 теңгеге де толмайды. Кәсіпкерлердің бағаны неліктен негізсіз көтеріп отырғандары түсініксіз. Ауыл шаруашылық басқармасы бір шара қолданбаса, нан бағасының тұрақсыздығы белең алуы мүмкін дейді алаңдаған тұрғындар. Меруерт Толгиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал доллардың күрт шарықтауы көлік жүргізушілерді де алаңдатып отыр. Өйткені қарағандылықтар үшін темір тұлпарларын қысқа дайындау қиындық туғызуда. Бірден 15 теңгеге қымбаттап кеткен жанар жағармайды айтпағанда көлікті техникалық бақылаудан өткізудің өзі қыруар қаржысын талап етеді екен. Техникалық байқаудың құнымен қазір көліктің қысқы дөңгелектерін ауыстырумен жуудың өзі мұңға айналды. Жүргізушілер бұны елімізді дүрсілкіндірген девальвациямен байланыстырып отыр. Қымбатшылық әсіресе қарағандылық Әмірхан Сүлеймановтың қалтасынан қаққан. Темір тұлпарын көктайғаққа дайындаймын деген азамат былтырғы жылдан қарағанда бағалар жер мен көктей дейді. Былтыр мен машинамды 10 мыңға дайындасам, биыл 15 мың жұмсадым. Айырмашылық айтарлықтай сезіледі. Барлық қызметтер 30%-ға көтеріліпті. Ал бірден 15 теңгеге көтерілген бензиннің бағасына азамат өзгелер сияқты амалсыздан үйренген сыңайлы. Бір аптаға жанар жағармайға азаматтың 7000 теңгесі кетеді екен. Бағалар өсті, бірақ қатты білінбейді, бірақ әлі де көтерілуі мүмкін ғой. Егер бағасы шарықтаса, шайтан арбамен жүруіме тура келеді. Айта кетсек, көлік төсеніштері 12 мыңнан басталса, жуудың құны 3 мың теңгеге жуықтайды екен. Ал қазіргі ауа райын ескерсек, жүргізушілер темір тұлпарларын күні ара тазалайды. Осының арқасында автожуу орындарының бизнесі дамыса, бір жағынан қарағандылықтардың қалтасын қағады. Сондықтан көпшілік бағалардың одан әрі шарықтайтынына алаңдайды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шенеуніктер тұрғындардың қауіпсіздігіне алаңдаулы. Аймақ басшысы химиялық қауіпті нысандарда қолданылатын улы заттарды ауыстыру, газбен қамтамасыз ету туралы мәселелерді көтерді. Жиынға қатысқандарды толғандырған басты сауал төтенше жағдай орын алған кезде тұрғындарды дер кезінде ақпараттандыру болды.
Жиын барысында аудан әкімдері кезек күттірмес мәселелердің шешімін бірге табуды ұсынды. Бірінші мәселе облыстың химиялық қауіпті нысандарында қолданылатын әсері күшті улы заттарды химиялық заттарға ауыстыру туралы болды. Алайда баяндамашылардың берген мәліметтері көңіл көншітпеді. Нысандардағы өндірістік процестерде 88 тоннаға дейін хлор, 80 тоннаға дейін аммиак, 32 тоннаға дейін күкіртті ангидрат қолданылады. Сәйкесінше топырақтың және ауаның химиялық улану аумағы 320 мың шаршы метрге дейін артуы мүмкін. Ал бұл 350 мың адамның денсаулығына зиян келуі мүмкін деген сөз. Екінші көтерілген мәселе көпқабатты тұрғын үйлерде газ баллондарын қолдану туралы болды. Өткен жылдың санағына үңілсек, газ баллонын пайдалану кезінде қауіпсіздік ережелері ескерілмей, соның нәтижесінде 20 өрт оқиғасы тіркелген. Оның 10-ы жеке тұрғын үй секторларына тиесілі. Ал ағымдағы жылдың соңғы 10 айында 15 өрт оқиғасы орын алған. Сондай-ақ көпқабатты тұрғын үйлердің алдында көгілдір отынды беру жүйесінің қондырғылары орнатылған. Көбісінің қоршаулары бұзылған, ал уланған жерлерде газсыздандыру жүйесі жүргізілмеген. Ағымдағы жылы қала бойынша аулаларды абаттандыру бағдарламасы бойынша 9 газ беру құрылғылары жөндеуден өткізілді. Қалған 189-ның 70-ін жөндеуге болады, ал қалған 119-ына бөлектеу жұмыстарын жүргізу қажет. 2016 жылы 18 қондырғыны жаңарту жоспарланып отыр. Ал жергілікті тұрғындарды төтенше жағдайлардан құлағдар ету жүйесі облысымыздың 8 қаласы мен 9 ауданында орналасқан. Одан бөлек алыс шалғайдағы елді мекендерге билік басындағылар ақпараттың дер кезінде жетуі үшін бірнеше құралдар сатып алуды көздеп отыр. Жиын соңында аймақ басшысы қызметкерлерге төтенше жағдайлардың алдын алу жөніндегі іс-шаралар кешенін тағы бір пысықтауға шақырды. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хотите провести время в непринужденной обстановке в одном из лучших кафе-ресторанов в центре города? Тогда ваш выбор – Серебро. У нас уютно и комфортно. Кафе-ресторан Серебро предоставляет 3 просторных VIP-зала, оснащенные бильярдом и караоке. У нас вкусная еда таджикской и европейской кухни. При этом цены приемлемы для каждого. Бизнес-ланч, шашлыки от 600 тенге. В пятницу, субботу, воскресенье работает диджей. Приходи, потанцуем. Впереди Новый год, корпоративные вечера. Кафе-ресторан «Серебро» будет рад видеть вас по адресу Нуркена Абдирова, 12. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Облыс әкімдігіндегі кеңестен кейін Қарағанды су компаниясындағы тазарту құрылғыларда химиялық зақымдану орын алды. 2 тоннаға жуық хлор ауаға тарала жаздады. Алайда су беруші ұйымның қызметкерлері мен құтқарушылар санаулы секундтарда апаттың алдын алды. Бұл облыстық төтенше жағдайлар департаменті өткізген қыс 2015 республикалық командалық штабтық оқу жаттығуының сценарийі. Құтқарушылардың кәсібилігі мен төтеншеліктердің дайындығын арнамыздың тілшілері көріп қайтты. На складе хлора произошел выброс хлора. Спецгруппе химически опасного объекта срочно прибыть на склад хлора. Оқу жаттығу мазмұны бойынша зиянды хлордың ауаға таралуы Қарағанды су қоймасындағы 2 контейнердің зақымдануынан туындаған. Улы шаң ауаға тарап кетпес үшін сол сәтте су құйылды. Себебі хлордың шектен тыс төгілуі, оның ылғалды ауаға жылдам тарауы адам ағзасының иммундық жүйесінің бұзылуына әкеп соқтырады. Атап айтсақ, қалқанша безінің ісігін тудырады. Один контейнер одели бандаж. Бір контейнерге бандаж кигіздік, екінші контейнерді босаттық. Осының барлығы да 5 минутта жүргізілді. 6 адам құтқаруға жұмылдырылды. Су беруші ұйымның қызметкерлері газ тұтқыштар мен арнайы киімдер киіп, зақымданған жерлерді таза сумен шайып, апаттың алдын алды. Сондай-ақ өрт сөндіру қызметтері мен медицина көмегі де дер кезінде жетті. Уланған қызметкерлерге алғашқы көмек көрсетілді. Осының барлығы да жедел түрде аса үлкен жылдамдықпен атқарылды. Сигнал кеп түсті. Сол сигнал бойынша біздің облыстық департаменті бүкіл басқару органдарының басшылары жиналып, керекті сұрақтар бойынша міндеттерін алып, қазіргі кезде дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жаттығудың басты жаңағы мақсаты ол жаңағы осы алдымыздағы қысқа мерзімге бүкіл басқару органдарының авариялық құтқару қызметтерінің дайындығын бағалау. Құтқарушылардың іс-қимылын облыстық әкімдіктің өкілдері бақылап, бағаларын берді. Төтеншеліктер толық дайындық туралы есеп беріп, уақыт оздырмай адамдарды құтқару және іздеу тобы берілген тапсырманы орындауға кірісіп кетті. Оларға із-түссіз кеткендердің соңғы байланыс нүктелері жайында ақпарат беріліп, зардап шеккендерді дереу ауруханаға жеткізу туралы бұйрықтар берілді.
Бұл оқу әдістемелік құтқару жұмыстары 2 күнге созылады. Оған 7000-ға жуық адам қатысады деп жоспарланып отыр. Бұдан бөлек 650-ге жуық түрлі бөлімдерден 1500-ға жуық техника жұмылдырылады. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Приозерск қаласында 50 жаңа жұмыс орнын ашу жоспарланып отыр. Индустрияландыру картасына енген Ертай жауапкершілік шектеулі серіктестігіне облыс әкімінің бірінші орынбасары барып қайтты. Әскери шаһарға іссапары барысында Асылбек Дүйсебаев емдеу сауықтыру орталығының жұмысымен де танысты. Ертай жауапкершілік шектеулі серіктестігі жаз айларында ғана индустрияландыру картасы арқылы үкіметтен қолдау тапқан болатын. Қорғасын балқытатын зауыт жылына 420 мың тонна кен дайындайды. Жобаның мақұлдауының арқасында өнім көлемін тағы 50 тоннаға арттыру мүмкіндігі туған. Сонымен қатар өндіріс ошағында 50 жаңа жұмыс орны ашылды. Ал Балқаш емдеу сауықтыру орталығы заманауи техникалармен жабдықталған. Мұнда электр нұрымен емдеу бөлмесі де бар. Бассейн, спорт және боулинг ойын залдары да қарастырылған. Сонымен қатар облыс әкімінің орынбасары Приозерск қаласындағы қайта жаңғыртылған тұрғын үйлерге барды. Жергілікті халықпен тілдесіп, аймақтың жылу маусымына дайындықтарын пысықтап, аз мерзімде жөнге келген баспаналардың құрылыс сапасын бақылады. Балқаштың әлеуметтік экономикалық ахуалы жайында баяндама жасаған шенділер аймақта тек ауыл шаруашылық саласында ғана үлкен жетістіктер бар екендігін айтты. Білім беру саласына 7 миллион салауатты өмір салтын сақтауға жылына 45-те 6 миллион теңге бөлінген. Ал үй кезегінде тұрған халықты баспанамен қамтамасыз ету үшін 2150 шаршы метрді құрайтын көп қабатты тұрғын үй кешенін салуды жоспарлап отыр. Осы мақсатта республикалық бюджетке 72 миллион теңгедей қаржыға сұраныш береміз дейді. Күлезе Мерханғызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал екі ай бұрын ғана су жаңа баспаналарына қоныстанған Кертінді ауылының тұрғындары құрылыс сапасына риза. Табиғи апаттың кесірінен тақырға отырған жұрт мемлекеттен берілген өтемақы арқасында тұрмыстық техника мен мүліктерін қайта жасақтап алдық деп отыр. Күз басында ғана қоныс тойын тойлаған жұрт енді залал келтірген зардаптың қайталанбауын тілейді. Кертінді ауылында үйі тұруға жарамсыз деп танылғандардың бірі Еркен Мұхамеджанов болды. Ауған соғысының ардагері жаңадан бой көтерген баспананың иесі атанғанына қуанышты. Құрылыс сапасына разы болған шаңырақ иесі бар қолайлылық үйдің ішінде орналасқандығын айтады. Ал ауласындағы меншік жер теліміне мектеп мұғалімі бүгінде мал қорасын салып жатқан көрінеді. Енді мен бұрынғы тұрған үйім ескі саман үй болды. Енді су кіргеннен кейін өздерің білесіздер, төмен түсіп жарылып кетті, қора бәрі. Содан кейін енді біз жаңаны ұяты жаңа, бұл үйде өзгеше енді дәретханасы да бар, жуынатын жері бар, ванны бар, бәрі істелінген, батарея отопление тартылған, бәрі зор. Гүлмайра Жорабаева үш баланың анасы. Ауылдың төменгі бөлігінде тұрғызылған бұрынғы үйінің су тасқынынан сау тамтығы қалмаған. 25 жылдан астам уақыт осы ауылдың тұрғыны болған ол қайырымды жандардың қамқорлығына қуанышты. Үйім өте сапалы. Осы үйімде ешқандай нелер көрінбейді. Тесік нелер енді қабырғалары жақсы, дүзу өте жақсы, маған ұнайды. Қуаныштымын. Мұнымен қоса тұруға жарамды, алайда баспаналары аз кем зардап көрген тұрғындарға ақшалай өтемақы берілген. Алмагүл Тұрмағанбетова сол жәрдемді көрген жандардың бірі. Азық-түлікпен қамтылып, 500 мың теңге көлемінде берілген қаражатқа үйіне жөндеу сырлау жұмыстарын жасаған. Одан үйіне положена комиссиялар келетті, үйді бәрін қарады, комиссиялар жаңағыдай решениесін шығарып ақшасын берді. Енді төрт тонна цементін беріп жатыр, ружкаларын беріп жатыр, рахмет. Осы су тасқыны болғанда осы мектептің ұжымы, акиматтың ұжымдары бәрі көмегін беріп жатыр. Бұл ауылда жалпы 4 үй қайта салынып, қолданысқа беріліпті. 26 миллион теңгеге жұмсалған ғимараттар сапалы дейді тұрғындар. Баспаналы болған отбасылар енді алдағы уақытта тілсіз жаудың қайталанбауын тілеп отыр. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық спорт басқармасының басшысы Сухарукова ханымнан көмек сұрап хат жолдаған Шахтер футбол клубының басшылығы бүгін баспасөз отырысын өткізді. Ұжымның есеп қисабын тексеріп, ойыншылар алдындағы 700 миллион теңгені өтесін деген футболшылардың өтінішін клуб әкімшілігі жоққа шығарып отыр.
Кеше ғана 6 айдан бері жалақы көрмеген клубтың ойыншылары облыс әкімі мен спорт басқармасынан көмек сұрап хат жазған еді. Ішкі біріншілік жарыстарына демеушілердің көмегімен барып жүрміз деп ашынған топ хатта клубтың ойыншыларға 700 миллион теңге қарызы барын жазған. Ал Шахтердің басшысы қиыншылықтар туындағанын растағанымен қарызды мойындамады. Тек былтырдан 250 миллион теңге берешек қалған сөздерінше. Қазір керісінше жергілікті шенділермен тығыз жұмыс жасап, олқылықтарды шешуге тырысып жатқан көрінеді. Сонымен қатар клуб басшылығы келесі жылы команда құрамы 80%-ға өзгеретінін де айтты. На следующий сезон без біздің жүріп тұруымызға, жалпы өмір сүруімізге 1 миллион 700 мың керек. Қазан айында облыс басшысымен кездесу болып, бюджеттен бөлеміз деді. Депутаттардан да көмек сұрап жатырмыз. Мемлекеттік тілді мәртебесін көтеру үшін алдымен қазақ тілді орта қалыптастыру қажет. Ұлт тағдыры қозғалысының төрағасы Дос Көшім осылай деп мәлімдеді. Белгілі саясаткер, қоғам қайраткері қаламыздың оқу орындарының ұстаздарымен кездесу өткізді. Орыс тілді аудиторияға арналған жиын сұхбат түрінде өтті. Бұл жоба орыс тілді азаматтар арасында қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретіндегі мәртебесі, ғылым білім, жаңа технология саласындағы қызметтері турасында сөз қозғау, пікір алмасуды мақсат етеді. Әлеуметтік зерттеушілердің пікіріне қарасақ, кез келген адам шет тілін 3 жылдың ішінде еркін түрде меңгеріп шығады екен. Ал қазақ тілі туралы алғашқы заң Кеңес үкіметі кезінде 1989 жылы қабылданғанын ескерсек, 26 жыл ішінде ана тіліміз өз биігіне жете алмай жүргені жасырын емес. Бірақ орыс тілді әлем тыныш. Қазақстанда орыс тілді азаматтарға осыны қажет жоқ сияқты. Мүмкін олар түсінбей ме? Бұл мәселенің өздеріне тікелей қатысы бар екен. Мен ойымша бізден гөрі солардың бас ауыруы керек та. Себебі олар өкінішке орай бір тілді. Қазақ тілдерінің бәрі екі тілді. Сондықтан біз осылардың ой-пікірін білгіміз келеді, осыларды оятқымыз келеді. Болашақта қазақ тілінің қажеті бар, қазақ тілін үйрену қажет екен ғой бізге, керек екен ғой. Олардың көбісі Қазақстандағы жағдайды, тілдік жағдайды мен ойымша онша түсіне де бермейді. Мұндай ілкімді шара облыс аумағы мен республика бойынша бірінші рет өткізіліп отырылған жоқ. Еліміздің мәдениет және спорт министрлігі тілдерді дамыту және қоғамдық саяси жұмыс комитетінің мұрындық болуымен ұйымдастырылған жиын орталық өңірден бөлек солтүстік шығыс аймақтарды да қамтуда. Бүгінгі бас қосқан алқалы жиынға қаламыздағы оқу ордаларының 50-ге жуық ұстаздары қатысты. Алайда тіл мәселесіне келгенде белсенділік танытып сұрақ қойған тек бір ғана адам болды. Если сравнить то, как это было раньше, и как это сейчас, я могу судить хотя бы по выпускникам учебных заведений, высших учебных. Вот к нам приходят преподаватели, закончившие уже высшие учебные заведения, и, конечно, не сравнить их уровень наш выпускников, нашего поколения и их. Халықпен кездесулер 2-ші және 6-шы қараша аралығында жүргізіледі. Осы уақытта комитет мүшелері өңірдің барлық аудандары мен қалаларын аралап, дөңгелек үстелдер, брифингтер, кездесулер ұйымдастырып көрме өткізеді. Сондай-ақ мемлекеттік тілді насихаттау шаралары жоғарғы оқу орындарының студенттерімен де жүргізіледі. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Абай қаласында қызмет барысында қаза тапқан Александр Истоминге арналған ескерткіш тақта ашылды. Полиция сержантын еске алуға марқұмның туған туыстары, әріптестері мен достары жиналды. Бұл аталмыш шаһардағы тәртіп сақшыларының рухына арналып қойылған 2-ші белгі. Александр Юрьевич тұрған Карл Маркс көшесі бойына бүгін халық көп жиналды. Себебі оның осыдан 15 жыл бұрын жасаған ерлігісі тұрғындардың есінде. Қылмыскерді құрықтауда өз жанын өлімге қиған арда азаматқа арналған ескерткіш тақтаны облыстық ішкі істер департаменті басшысының орынбасары Ерлан Омарбеков ашты. Подвиг Истомина. Истоминның жасаған ерлігін жаңғырту мақсатында оны мемлекеттік сыйлыққа ұсыну туралы министрлікке ұсыныс хат жібердік. Қазір сол жайтты қарастырып жатырмыз. Александр Истомин Абай қалалық ішкі істер бөлімінде 1994 жылы сараптаушы криминалист қызметін атқарған. Одан кейін облыстық жедел қимылдайтын арнайы жасақтың құрамында болды. Әріптестері марқұмның бойында жақсы қасиеттері мол болғандығын айтады. Өз ісіне үнемі жауапкершілікпен қарап, барын тасымен жұмысқа берілетін дейді жасақ командирі болған Кәрім Сәлімұлы. Ол кезде мен командирдің орынбасары болғанмын. Бұл жігіттің айтатын нағыз батырлығы неден? Сонда жұмысқа берілі, өзі Абайда тұрса, Қарағандыға келіп, кергізді үйге бармайтын да болатын. Біз айтамыз, неге үйге қайтпайсың, барысың жоқ, жоқ дейді. Сендер менсіз спецоперация кетіп қаласыңдар, менде еш қайда алмайсыңдар, сондай намыстанатын жігіт өзі. Александр Истомин өмірінің соңғы кезінде Арлан арнайы жасағында рота снайпері болып еңбек еткен. Осында 2000 жылдың 26 қазанында жедел құрықтау операциясы кезінде Валют Транзит банкін тонаған қылмыскерлермен қақтығыс кезінде қаза тапқан. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Бүгінде ауылдық жердегі бірлестіктердің қабілеттілігі төменгі деңгейде. Сондықтан елді мекендердегі үкіметтік емес ұйымдарға қаржы бөлінбек. Шараны американдық агенттік пен қазақстандық бірлестіктер ұйымдастыруда. Сонымен қатар мәдени және спорт бірлестігі тарапынан да жергілікті орталықтарға қолдау көрсетілмек. Жаңа жоба Қарағанды, Ақмола, Жамбыл, Шымкент аймақтарында атқарылады. Бағдарламаны Қарағандылық экоцентр және Шымкенттік береке қоғамдық бірлестіктері жүзеге асырады. Елді мекендерден мыңнан астам мекеме үміткер болса, сауалнама нәтижесінде 100 жоба таңдалып алынған. Болашақта үкіметтік емес ұйымдардың институционалдық, ұжымдық, кәсіби ерекшеліктерін арттыруға шағын гранттар бөлінеді. Мемлекеттік емес ұйымдардың арасында сұраунамалар жүргізу арқылы осы мемлекеттік емес ұйымдарды екі топқа бөлдік. Олар бірінші деңгейлі және екінші деңгейлі мемлекеттік емес ұйымдар. Бірінші деңгейлі мемлекеттік емес ұйымдар жаңадан бастаған әлі іс тәжірибесі аз мемлекеттік емес ұйымдар болатын болса, ал екінші деңгейдегі мемлекеттік емес ұйымдар олар жұмыс тәжірибесі мол, бұрыннан бері жұмыс жасап келе жатқан әжептәуір тәжірибелері бар ұйымдар. Экоцентр және береке қоғамдық бірлестіктері ауылдық ұйымдармен бірнеше жыл қатарынан жұмыс істеп келеді. Онда аталмыш мекеме жергілікті орталық қызметкерлеріне қажетті кеңестер беріп, тренингтер өткізеді. Жазғы лагерлер ұйымдастырылады. Бағдарлама халықаралық USAID агенттігінің қаржыландыруымен атқарылады. Жоба қызметі 100 нақты қадам ұлт жоспары негізінде қолға алынған. Жоба шеңберінде жастар мен әйел адамдардың қызметін арттыру жолға қойылады. Сондай ақ үкіметтік емес ұйымдар бақ өкілдерімен жергілікті билікпен де тығыз жұмыс жасауы тиіс. Аталмыш бағдарламаға ілінген 100 жобаның 80-і бірінші деңгейлі, 20-сы екінші деңгейлі болып саналады. Оның 50 жобасын береке, 50 жобасын экоцентр қоғамдық бірлестіктері орындайды. Алмас Мұсабеков, Жанабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда 5-ші республикалық жұлдыз 2015 эстрадалық орындаушылар конкурсы бастау алды. Талантты жастардың шығармашылығына серпін беретін байқауға еліміздің әр аймағынан жиналған 26 үміткер қатысты. Өнер бәйгесін эстрада жұлдыздары мен еліміздің танымал продюсерлері бағалайтын болады. Султан Ахмет 21 жаста ол сахнада ән айтуды мектеп қабырғасында бастапты. Қазір Астанадағы колледждердің бірінде 4-ші курс оқиды. Жұлдыз байқауына 2 жыл дайындалғанын айтады. Бүгінде додаға Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығынан Өмір өзен әнін дайындап әкелген. Қорқыныш сезім жоқ, ол әрқайсымыз дайындығымызды сахнада көрсете білсек, соның өзі ерлік. Әділ қазылар әділ бағасын береді деген ойдамын. Ал Тараздан келген достар квартеті жігіттерінің музыкалық білімдері жоқ көрінеді. Олар кастинг арқылы басымыз бір арнаға тоғысты дейді. Театр мен би өнерінен жиған тергендерін дәл осы әнге арнауға бекініпті. Ұлттық киімдегі бұл жігіттердің де жеңістен үміттері бар. Енді иншалла бір алла біледі, бүйтіп айта алмаймыз, бір алла біледі бәрін. Өтсек өттік, өтпесек өтпедік. Көңіліміз баяғыдай, осы жерге келіп қатысқанымыз біз үшін бір мәртебе болып отыр. Аллаға шүкір. Республикалық жұлдыз байқауы осымен 5-ші жыл қатарымен өткізілуде. Жылдан жылға әр өңірден қатысуға тілек білдіргендердің қатары көбейіп келеді дейді ұйымдастырушылар. Биылғы үміткерлердің саны 26. Конкурс Қарағанды облысы әкімдігінің қолдауымен өтуде. Әділқазылар қатарында еліміздің белгілі эстрада жұлдыздары мен белді продюсерлері бар. Сол себепті де көзге түскен күміс көмейлердің бағы бұл байқауда жанатыны анық. Күлезе Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.